Саламатсыздар ма? Эфирде сау болашақ онлайн бағдарламасы. Белсенді өмір салтын ұстанатын, бірақ қандай да бір жағдайлармен бұл мүмкіндігінен айырылған жандарға арналған бағдарлама. Біздің жаттығулармен өзіңізді тонусқа келтіре аласыз. Ол үшін тіпті қосымша спорт құралдар қажет емес. Ал енді жаттығымызды бастайық. Төрт аяқтап шынтақпен тізеге тірек жасаңыз. Яғни барлық жаттығулар бүгілген қолдарға баса назар аудару арқылы жасалады. Екінші аяқты созып, баяу көтеріп, сол жерде ұстап, содан кейін түсіру керек. Аяқтарыңызды тік ұстап, бақылау керек. Сондықтан жүктеме төменгі арқаға емес, бөкселерге түседі. Бұл жаттығуды көп қайталауды қажет етеді. Әр аяғыңызға 20 қайталау жасаңыз. Төрт айналым. Келесі жаттығуға өтейік. Сол аяқты тік бұрышқа бүгіп, аяғыңызды еденге тығыз қойыңыз. Қолдарыңызды еденге төмен қаратып қойыңыз. Оң аяғын еденнен алып, тізені иыққа тартыңыз. Енді белге майыспай, сол аяқтың жамбасы мен дене бір сызықта тұратындай етіп, жамбасты көтеріңіз. Бұл жағдайда 1 секунд ұстаңыз. Бастапқы қалыпқа біртіндеп оралыңыз. Әр бір аяққа 15 қайталау 4 айналым жасаңыз. Thank you.
келесі жаттығуға өтейік. Бұл шығеттердің барлық топтарын қамтиды. Қол, кеуде, бицепстер, квадрицепстер, жамбас, бөкселер және пресс. Бұл жаттығулардың қарқындылығын сәл қосу үшін бастайық. Әртүрлілік ешқашан артық болмайды. Кеттік. Тура тұрып, қолмен еденге отырыңыз. Бір уақытта аяғыңызды артқа қойып, қолыңызбен планка позициясына тұрыңыз. Секіруде планканың өз орнымен аяқтарды қолға тез тартыңыз. Аяғыңызды көтеріп, басыңыздың жоғары бөлігіне шапалақ жасаңыз. 12 қайталау жасаңыз, содан кейін тоқтамай тыныс алуды қалпына келтіріңіз. Қолдарыңыз жоғары, терең тыныс, қолдарыңыз төмен, дем шығару. 2 минут демалыс және бастауға болады. Кем дегенде 5 айналым жасауға кеңес береміз. Келесі жаттығуға өтейік. Еденге түсіңіз. Жаттықтыратын жағыңызға бір шынтақпен тірелініз. Аяқ ұшына сүйену керек. Егер мүмкін болмаса, жаттығуды тізеден бастаңыз. Бір жұмыс істемейтін қолды кеудеге бүгіңіз. Орташа дельталардың алдын ала созылу үшін еденге төмен түсіңіз. Дене еденге жоғары және төмен тұрған шынтақпен бұраңыз. Әр жағына 8-12 қайталау, 4 айналым жасаңыз. Келесі жаттығуға өтейік.
Әдетте кеуде бұлшықеттерін шынықтыру үшін тартылуды жасаймыз. Табандарды орындыққа орналастырыңыз. Қолдарыңызды иықтан кеңірек орналастырып, жерге тартыңыз. Тұрақтылыққа жету үшін алақандарды алға қойыңыз. Табандарды бір-біріне жақындатыңыз. Арқаңызды түзу позицияға ұстаңыз. Аяқтар неғұрлым жоғары болса, иық бұлшықеттері соғұрлым прогрессивті болады. Қолыңызды бүгіп, шынтақты жан жаққа бұрыңыз. Бас төмен бағытталған. Дем шығару кезінде бастапқы жағдай қорғалыңыз. 10-15 қайталау жасаңыз. 4 айналым. Енді соңғы жаттығуымыз. Иікке тарту иік бұлшықеттерін және трапецияны дамытуға мүмкіндік береді. Бұл иік белдеу мен арқаның жоғарғы бөлігін күшті етеді, ал денені үйлесімді көрсетеді. Бөтіркілерді алыңыз, түзу тұрып, аяқтарды иік еніне қойыңыз. Қолыңызды төмен түсіріңіз, білезіктер денеге бұрылып, шынтақ сәл бүгілген. Арқаңызды бастапқы күйде түзу, көзқарас алға бағытталған. Төменгі арқа табиғи ауытқуы. Шынтақтарды жоғарыға қарай бағыттап, қолды бүгіңіз. Бөтеркілер арасында қашықтық өзгермейді. Бөтеркілер дененің бойымен қозғалады. Дененің орналасуы тік. Шынтақтар алға созылмайды. Бөтеркілерді иекпен шынтаққа ең жоғарғы биікке көтеріңіз. Еденмен параллельге қол жеткізгенге дейін көбінесе иек бұлшықеттері жұмыс істейді. Содан кейін трапеция қосылады. Жоғарғы нүктеде бұлшықет қысуына назар аудару. Бөтеркілерді дененің бойымен бастапқы жағдайға түсіріңіз. Бұл жаттығудағы қайталаулар мен тәсілдердің санына келетін болсақ, ұсыныстар келесідей. Иық массасын және бұлшықет көлемін ұлғайту үшін 3-4 айналымнан 15-20 қайталау. Осымен жаттығуымыз аяқталды, Алматы қаласының әкімдігіне ризашылығымызды білдіреміз. Еске салар кететінім, бір сағаттық жаттығу күніңіздің тек 4% ғана құрайды. Сау болыңыз, эфирде жүздескенше.